Тұтынушылардың құқығы қорғалады. Сол үшін арнайы омбудсмен институты құрылмақ. Бұл туралы бүгінгі парламент мәжілісі отырысында белгілі болды. Заң жобасы тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңның жаңа жобасы мен оған ілеспе түзетулерді бірінші оқылымында мақұлдады. Омбудсмен тұтынушыларға консультативті көмек көрсетуге, олардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау үшін сотқа талап қоя алады, ал оны сауда және интеграция министрлігі тағайындайды. Еліміздегі даудамайдың көбісі сол кішкентай проблемадан басталады. Мына жерде газдың бағасы, мына жерде товарлар жетпейді, мына жерде алданады. Жаңа коммуналдық қызметтен, медицина саласынан былай қарасақ заң болды, бірақ ол сапалы қызмет атқарған жоқ. Көп мәселені қайта өзгертуге мәжбүр болды. Енді бұл сол себептен жаңа заң болып келіп отыр. Жаңа айтылды, омбудсмен енгізіледі, сотқа дейінгі шаралар тездеп жүретін болады.